Сәлем, сәлем! Тіркеліңдер, лайк басыңдар. Сендер тіркелсеңдер, қайтаруым мүмкін. Қуанар едім тіркелсеңдер. Балалар, қош келдіңдер. Қош келдіңіз. Ағай, мен айтайын, мен. Мен білмеймін. Давай, онда екеулерің тақтаға шығыңдар. Ағай, 20 болады. Дұрыс айтасың, Айжан. Мында 10 болады. Дұрыс айтасың, Айсұлу. Отыр орныңа. Жарайды. Мен сабақты ұмытып кетіппін ғой. Анаяқта қыдырып ойнап жүрмін. Тез-тез қасиет, а міне тез сала салайын. Кеттім. Келесі сабаққа. Ой, неге кешіктің? Мен анаяқта шаруаларым болып қалып еді. Ха-ха-ха, қарасай. Кешігіп жүреді күнде-күнде. Кешіріңіз, ағай, енді қайталанбайды. Жарайды, отыр орныңа. Кеттік, жүріп бірге барамыз. Фу, кім осырды? Да. Мен емес. Тыныш балалар. Жиіркеніп бір-бірлеріңе күле бермеңдер. Жарайды. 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 Вау, маған да бер. Кола дәмді сияқты. Біз мынаны түсінбейтін сияқтымыз сабақта. Балалар, тынышталамыз, колаларымызды пышылдатып ішпейміз. Келесі сабақ. 1 қосу 1 қанша? Қазір дәптерлеріңе жазсаңдар болады жауабын. Иә, қазір жазам. Жаздырмын. Қазір ағай тосып коласын ішіп алайын, беріп жатыр. Жарайды, уақыт беремін. 1, 2, 3 болды. Ойбай, мынаны сүрте салайық. Балалар, сабаққа дайын отырыңдар. Қазір жазамын. 1 қосу 1 тең 2 болады. Жауабын қазір жазып шығамын. Ал 2 қосу 2 тең қанша болады? Қазір оны дәптерге жазамыз. Жарайды, дәптерге жазсаңдар, дәптерге жазыңдар. Аха, қазір. Барлықтарың жазып жатсыңдар ма? Қазір сүртемін.